Ардақтағайын армысыздар. Назарларыңызда шарайына ақпараттар қызметі. Студияда Әсел Сәбитова. Сәрсенбінің басты жаңалықтарын саралаймыз. Құбырларды қайда кетуде. Майғыдық тұрғының газбен қамтушы ұйымның оғынықсыз әрекетіне қайран қалды. Әдеп жөндегі кеңестің кезекті отырыс өтті. Екі тәртіптік іс қаралды. Педагогтер тапшы. Қарағандыда әр үшінші мектепте математика пәнінің мұғалімі жетіспейді. Құбырларды алып кетуде. Майғыдық тұрғыны шағын аудандағы газбен қамту ұйымы өкілдерінің түсініксіз әрекетіне кедергі жасауға тырысты. Ұйым қызметкерлері үйлердегі газ құбырларын қиып, оларды белгісіз бағытта кетуде. Әлем газ компаниясының бұл әрекетін қалай түсінуге болады? Және жалпы оған қандай да бір маңызды негіз бар ма? Толығырақ тілшілер қатысын. Вот сейчас машина подъехала, то есть 29-й дом срезали, на каком основании, то есть нет у них документации никакой. Вот трубы лежат в машине. Сейчас они быстренько-быстренько уезжают. Телеарна редакциясына жүгінген Вера Харченко 12-ші шағын аудандағы 29-ші және 31-ші үй мекенжайы бойынша газ құбырларын бөлшектеу сәтіне куәгер болған. Абдырап қалған аудан тұрғыны ұйым өкілдеріне не болып жатқанын түсіндіруді талап еткен. Оған жауап ретінде газ құбыры магистралін бөлшектеу туралы компанияның ішкі бұйрығының бар екендігі айтылған. Құжат тұрғынды аса қанағаттандырмады. Мне бы хотелось спросить, на как... Кеңес уақытында орнатылған құбырлардың қандай негізде кесілгенін сұрағым келеді. Олар бұл құбырларды не үшін кесіп жатыр? Әлемгаз басшылығы маған толыққанды ештеңе айтқан жоқ. Оларда ештеңе жоқ. Редакцияға жолдаған хатында Вера Харченко өзінің наразылығын егжей-тегжейлі көрсеткен. Қасбеттегі құбырлар үйге және оның барлық тұрғындарына тиесілі. Компания құбыр иелерімен ақылдаспастан осындай жұмысты жүргізуге құқылы еместігіне шағын аудан тұрғыны сенімді. Тұрғын заңсыз әрекеттердің жасалмай жатқанына қаншалықты кепілдік барын айтады. Сондай-ақ құбырлар тұтынушыларға бірнеше жылдан кейін олардың аймағында көгілдір отын тартылатын болса қажет болады. Бұл құбырлар Әлемгаз компаниясына тиесілі, яғни олар кеңес заманынан бері жұмыс істеп келе жатқан осы газ қызметінің мүлкі. Бұл құбырлар бізге заң бойынша тиесілі. Біз әр тұрғынға есеп беруге, растайтын құжаттарды көрсетуге міндетті емеспіз. Себебі біз шақыртумен барған полиция қызметкерлеріне құжаттарды үнемі көрсетіп отырамыз. Үй ішілік, газ жабдығы, үйге ортақ мүлік, шұрыптар, кіре берістегі газ құбырларын пәтерге кірер бірінші кранға дейін ажырату бөліктері және жеке пәтердегі газ құбырындағы краннан бастап плиталар мен колонкаларға дейін бөлінеді. Үйдің сыртындағы қалған газ жабдықтары компанияға тиесілі. Айтпақшы, олар бөлшектелген жабдық қайтадан іске қосылатынын айтуда. Біз оларды сыртқы газ құбырларын төсеу үшін екінші рет қолданамыз. Өйткені біз жерасты газ құбырларын салған кезде олар біртіндеп жарамсыз болып қалады. Егер құбырлар одан әрі пайдалануға жарамды болса, жақсы. Ал егер құбырлар жарамсыз болса, металл қалдықтары ретінде сатылады. Басшының айтуынша, іс-шаралар әкімдіктермен үйлестіріліп, жоспар бойынша жүргізілуде. Барлық жұмыстар келісілген, себебі біз бұл құбырларды екінші рет қолданамыз. Біздің компания қаржылай әрқашан тұрақсыз, қиын жағдайда. Тұрғындар бұған қоса біздің құбырларды бөлшектеуге тыйым салғысы келеді. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна. Биылғы жылы ортақ тұтыныстағы 400 шақырым жол жөнделеді. Облысымыздың барлық аудандары бойынша жалпы 20 жол учаскесіне орташа жөндеу жұмыстары жасалмақ. Ауыл ел бесік арнайы жобасы аясында 6 ауданға қарасты 40 шақырым ауыл жолда ретке келтірілетін болады. Автокөлік жолдарын жөндеудің биылғы жоспар жобасы турасында. Биыл облыс аумағы арқылы өтетін 1336 шақырым көлік жолы жөндеу жұмыстарымен қамтылады. Жол инфрақұрылымын дамыту жайында жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы баяндап берді. Жөнделер жол тізбегіне тоқталсақ, биыл Нұра кентінен Теміртау қаласына дейінгі республикалық жолды ретке келтіру қолға алынбақ. Бұл жол ұзындығы 59 шақырымға созылған. Осымен қоса Жәйрем Қаражал автожолының 29 шақырымындағы жөндеу жұмыстарын биыл аяқтауда жоспарда. Сондай-ақ тағы бір ауқымды жоба Жошхан мен Домбауыл кесенелеріне кіреберіс жолдың құрылысы басталады. Бұл ретте ұзындығы 20 шақырым жол төселмек. Планируется министерством официальное открытие. Жезқазған Қызылорда автокөлік жолының құрылысы ресми түрде бастау жоспарланып отыр. Қызылорда учаскесі бойынша министрлік тарапынан мердігер анықталды. Қарағанды Жезқазған жолы бойынша биылғы жылы министрлік 1,700,000,000 теңгені жобалау жұмысын аяқтауға бөліп отыр. Бұл дегеніміз келер жылы аталмыш жолды қалпына келтіру жұмысы басталуы ықтимал. Біз бұл сұрақты үкімет басшылығына жолдадық. Қолдау жұмыстары көрсетіліп жатқандай.
Тағы бір қуантарлық жаңалық, биыл Қарағандыдан Қарқаралға және Жезқазғанға дейінгі жолдарды жөндеу үшін жобалау жұмыстарын бастау көзделіп отыр. Жалпы ұзындығы 464 километр болатын 29 жол учаскесі бойынша облысымыздың көліктік күре жолдары ретке келтіріледі. 20 учаскеде орташа жөндеу жұмыстары жүргізілетіні де айтылды. Бұл дегеніміз 312 шақырым жол орташа жөнделеді. Өткен жылы жалпы ұзындығы 500 километр жол түрлі деңгейдегі жөндеу жұмысымен қамтылды. 200 шақырым жол қолданысқа берілді. Жол жабыны төселген 115 шақырымда қозғалыс ашылды. Қалған жобалар келер жылға бағыттылар, ауыспалы жобалар. Биылғы жылы жалғасын табар жобаларға тоқталсақ, мәселен Абай ауданында Жартас Долинка жолының 21 шақырымын қайта жаңарту жалғастырылады. Бұқаржау ауданында Новодолинка Шахан Молодецкая автожолының 17 шақырымын жөндеу жұмыстары тәмамдалады. Ал Қарағанды Үштөбе құрылыс жолына қарасты 9 шақырымдық учаскеде қайта жаңарту шаруасы қолға алынады. Осымен қоса Жаңарқа ауданында Қаражал Атасу автожолының 28 шақырымын ретке келтіру көзделген. Осакаров Молодежный жолының 16 шақырымындағы жұмысты аяқтауда биылғы жыл еншісінде. Осыған қоса Осакаровка кентінің 20 шақырымдық жол учаскесін қайта жаңарту жоспарланды. Осы жылға белгіленген жоспарларды іске асыру нәтижесінде аудан орталықтары елді мекендер арасындағы көлік қатынасы жол сапасы біршама жақсаратын түрі бар. Бақыт Құрматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна. Шенеунік кінәлі емес. Әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысында қорытындылар жасалып, алдағы жоспарлар талқыланды. Сондай-ақ екі тәртіптік іс қаралды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. 2021 жылы департамент мемлекетті қызметкерлер арасында екі рет жасырын сауалнама жүргізді. Егер 2021 жылдың басында Бұқаржау ауданының 9 респонденті ұжымда моральдық-психологиялық қысымның болғанын көрсеткен болса, жыл соңында респонденттердің 13% бұл туралы айтқан. Кеңестің кезекті отырысында күн тәртібіне сәйкес жергілікті атқарушы органдар басшыларының 2021 жылғы жеке жұмыс жоспарларының орындалуын талдау нәтижелері және 2022 жылға арналған жаңа жоспарлар мемлекеттік органдардың тәртіптік комиссиялары қызметінің нәтижелері айтылды. По рекомендации совета отменены 4 незаконных акта о привлечении к дисциплинарной ответственности. Тем самым обеспечено восстановление нарушенных прав 4 служащих. Нұра ауданы әкімінің орынбасарына, сол ауданның мәслихат аппаратының басшысына қатысты қозғалған тәртіптік іс қаралды. Кентте ішкі саясат бөлімі 70 жыл бойы мемлекет меншігінде болған аудандық Нұра газетін аукцион арқылы сатты. Электрондық сауда саттықтың жеңімпазы кент тұрғыны Нұра аудандық мәслихаты аппараты басшысының жұбайы болған. Бұл туралы білгеннен кейін бүкіл ұжым бірден жұмыстан шығып, ескі Нұраның бұрынғы редакторы Тазагүл Пішенбаева ашқан жаңа Нұра таңы газетіне орналасқан. Ол әдеп жөніндегі кеңеске әкімнің орынбасары мен мәслихат аппаратының басшысы оған бұрынғы жұмыс орнында қызмет етуге мәжбүрлеуге тырысқанын қауіп ретінде қабылдап, дәлел ретінде бір сағаттық аудио жазбаны ұсынған. Істі қарау нәтижелері бойынша тәртіптік жаза қолдану ұсынылды. Ал Көктің көлі ауылдық округінің әкімі Қуаныш Қоршабековке қатысты тәртіптік іс әдеп жөніндегі кеңестің шешімімен мүлдем тоқтатылды. Өткен жылдың тамыз айында тұрғындардың бірі мердігерлердің жұмысына кедергі келтірген. Әкім жағдайға араласқан кезде олар оны арандатып, қорлап, сонымен бірге камераға түсірген және артынша полицияға арыз жазған. Кеңес қатысушылары жанжалдың егжей-тегжейін қарастырып, шенеуніктің жағдайдың құрбаны болғанын мойындады. Не наказывать большинством голосов принято решение. Арман Қазбекұлы, Наталья Заяц, 5-ші арна. Қазақстан үкіметі картоп экспортына тыйым салуды алып тастап, квоталар белгіледі. Алайда бұған дейін олар отандық картоп өндірушілердің бизнесін бұзып үлгерген. Бұған қазақстандық картоп және көкөніс өсірушілер одағы сенімді. Тыйым жайлы сөз қараша айында басталды. Бірақ 40-тен бастап көкөніс өсірушілер осы жайлы дабыл қаққан. Биыл Ресейдегі құрғақшылықтың салдарынан картопқа үлкен сұраныс бар. Сондықтан картоп өсірушілер одағы картопты толығымен экспорттауға тыйым салмауда, бірақ өндірушілерден оның артық мөлшерін есептеп, квоталар енгізуді сұрады. Дегенмен қаңтар айының басында картоп пен сәбізді экспорттауға тыйым салынды. Мұның себебін ауыл шаруашылығы және қаржы министрлігі ішкі нарықтағы тапшылықты жою және әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына бағаны тұрақтандыру деп түсіндірді. Алайда картоп өсірушілердің пікірінше билік делдалдардың бағаларын бақылаған дұрыс. Кейде сатушылар көкөністердің құнын екі есе арттырады. Сондықтан жазда сәбіз бен картоптың бағасы көтеріледі. Енді өндірушілерге квоталарға өтінім беру ұсынылады. Жалпы алғанда 1 мамырға дейін 144 мың тонна жаңа піскен картоп пен 57 тонна тұқым экспорттауға рұқсат етілді. Картоп өсірушілер одағында 1,5 айға созылған тыйымның өзі үлкен зиян келтірді деп санайды. Вот Өзбекстан.
Өзбекстан елі бізден 200-250 тонна картоп күтеді. Ал біз олардан жабылдық. Тек 90 мың тонна түсіріп үлгерді. Сосын біз шекараны жауып тастадық. Өз картобы жоқ Өзбекстанда үлкен құлдырау болуы керек еді. Жоқ, олар шешім тауып Пәкістанға барып сатып алды. Қаңтардың аяғына дейін бұрын жұмыс істемеген Ираннан алды. Өзбек елі ол жаққа баруды мүлдем ойламаған. Біз өзімізге бәсекелестік тауып алдық. Ақырында кімге зиян келді? Темек өнімдерінің сатылымына бақылау күшейтілді. Мемлекеттік кірістер департаменті мұндай тауарларды міндетті таңбалау туралы ескертеді. Темек өнімдерін бөлшек саудада өткізушілер ақпараттық жүйеге тіркеліп, тауарлардың партиясын алғаны туралы мәліметтерді үнемі енгізіп отыруы керек. Еуразиялық экономика одақта тауарларды сәйкестендіру құралдары мен таңбалау туралы келісімге сәйкес құрамында темекі өнімі бар, шылым түрлері басқа да сигарет түрлеріне арнайы код арқылы таңбалау жүргізіледі. Айта кетейік, 2021 жылдың 1 қазанынан бастап Қазақстанда темекі өнімдерін таңбалау міндеттелген болатын. Бүгінгі жаңашылдық осы негізінде. Темекі айналымы кезінде өнімді бөлшек саудада өткізушілер тауарларды таңбалау және қадағалау жүйесіне тіркелу және ақпараттық жүйеде тауарлардың алынған растауды жүргізу қажет. Темекі өнімдерін қабылдаудың бекітілмеген актілері болған жағдайда ағымдағы жылдың 1 наурызына дейін растау қажет. Темекі өнімдері жалпы шылым түрлеріне жататын өнімдерді бөлшек саудада өткізетін кәсіпкерлер үшін ескерер тағы бір жайт, ендігіде 2D сканерлерді қолдану тоқтатылды. Жұмыста одан әрі пайдалану үшін біз бейнематериал, сондай-ақ темекі өнімдерін қабылдау актілерін растау бойынша қадамдық нұсқаулықты Instagram парақшасында жарияладық. Құрамында темекі өнімі бар, шылым түрлері басқа да сигарет түрлерін таңбалау және қадағалау жүйесіне тіркелу, сонымен қоса тауарды алғанын растауды жүргізуге қатысты сұрақтар туындаған жағдайда 41-29-28 телефон нөмірлер арқылы хабарласу сұралады. Бақыт Кілматуова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қашықтықтан оқу оқушыларды қажытты. Бұрындары білім министрлігі қашықтықтан оқыту кезінде білім сапасының біршама төмендеген туралы хабардар етсе, енді Қазақстанның бірде-бір өңірінде білімде биік көрсеткіш жоқ екенін мойындады. Қарағанды да сол тізімде. 2020 жылға жүргізілген талдаудан кейін министрлік әр облыстың және республикалық маңызы бар қаланың білім беру жүйесінде айтарлықтай теріс динамиканы байқаған. Соның нәтижесінде білім беру жүйелерінің қорытынды рейтингісін құрастырды. Ол білім сапасы, оның қолжетімділігі, қаржылық ресурстар және материалдық техникалық қамтамасыз ету секілді 4 критерийден тұрады. Министрліктің мәліметінше ешбір өңірде жоғары көрсеткіштер жоқ. Павлодар облысының білім беру жүйесінде жағдай жақсы. Екінші орында Нұр-Сұлтан, үшінші орында Қостанай облысы. Ең төмен нәтиже Атырау, Алматы және Түркістан облыстарында. Мысалы, Атырау облысында мектептердегі оқушы орындарының тапшылығы 17 мыңнан, ал Түркістан облысында 47 мыңнан асқан. Ата-аналар одағында қашықтықтан оқытудың зияны қайта қалыпқа келмейтінін баса айтып, барлығын басынан бастау керектігі айтылды. Абсолютно непоправим вред. Мүлдем түзетілмейтін зиян келді. Мұғалімдер мәселесі бірден байқалмайды. Ол қиындықтар 20-30 жылдан кейін көрінуі мүмкін. Шынымен бізде басқалатын ресурстарымыз жоқ. Бізге бәрін басынан бастап жасауымыз керек. Болмаса ескі кітаптарды қайта алып, содан бастау керек. Қарағандының әр үшінші мектебінде математика пәнінің мұғалімі жетіспейді. Тағы қандай пән мұғалімдерінің орны бос тұр? Неге педагогикалық жоғарғы оқу орындарынан шыққан жас түлектер мектептерге барғысы келмейді? Оқу ордаларындағы бұл олқылықты министрлік қалай оңалтпақ? Тілші біліп көрді. Татьяна Кочнева 30 жылдан аса уақыт математика пәнінен сабақ беріп келеді. Айтуынша, жеке өміріне бос уақыт табу қиынның қиыны. Негізінде мұғалім күніне 2-3 сабақ беру керек болса, пән мұғалімі жетіспегендіктен 8 сабақ өткізетін көрінеді. Онымен қоса әр сабақ жекелей дайындықты қажет етеді. Приходится очень много готовиться. Дайындыққа өте көп уақыт кетеді. Қаншама дәптерлерді қарау керек, тексеру керек. Өте кеш босаймын. Жеке өміріме аз уақыт қалады. Бос орынға осымен 4-ші рет байқау жарияладық. Әзірге мұғалімдер жоқ, ешкім құжат тапсырмады. Үміттеніп күтіп отырмыз. Қалалық білім бөлімінің мәліметінше қазір Қарағандыда 28 математикке, 40 бастауыш сынып мұғаліміне 20 физикке бос жұмыс орны бар. Тапшылық мәселесі бірнеше жылдан бері өзекті. Последние годы выпуск. Соңғы жылдары университеттегі математика факультеттерінің түлектері өте аз, сондықтан жас мамандар аз келеді. Бұл ретте мектептердегі мұғалімдер 1,5-2 мөлшерлемемен жұмыс істейді. Бұл математика мұғалімі үшін өте үлкен жүктеме, себебі математика пәнін оқыту дәптерлерді күнделікті тексеруді, көптеген практикалық жұмыстарды қарауды талап етеді. Мұғалімдердің жүктемесі өте ауқымды, эмоционалды және физикалық тұрғыдан 1,5 ставка мөлшерінде жұмыс істеу қиын. Білім бөлімінің айтуынша мұғалім тапшылығы бұрындары одан да көп болған. Алайда 5-9 сынып аралығында сабақ бере алатын колледж түлектері бұл мәселені аз да болсын шешті дейді. То есть в целом сейчас мы видим, что
Соңғы 2 жылда жалақыны өсіріп, есеп беруді төмендетіп, өзіне тән емес функцияларға араластырмай басқа да мәселелерді қарастырып жатырмыз. Мұғалім болғысы келетін және соған үмітті жандардың да қарасы артып келеді. Білім министрлігі математика мұғалімдерінің жетіспеушілігі мәселесі 2 жылдан кейін бір жақты болады деп үміттенуде. Білім басқармасының айтуынша, Қарағандыда 7 мектепте мұғалім жұмысына кәсіби бағдар беретін педагогикалық сыныптар бірнеше жыл жұмыс істеп келеді. Осы сыныптардың түлектері жоғары оқу орындарына түсе бастады. Сондықтан алдағы жылда осындай сыныптарды тағы 4 мектепте ашу жоспарда. Ұстаздар есеп беру есті тандырып, қағаз бастылық әптен қажытады дейді. Бұл да мамандық таңдауда үлкен рөл ойнайтыны сөзсіз. Жандос Бақытұлы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Рудни қаласындағы қош жеңіс. Сарыарқа хоккей клубы ел біріншілігінде қонақтағы кезекті ойындар сериясын сәтті тәмамдады. Қарағандылықтар бұл жеңістерден кейін турнирлік кестеде алғашқы сатыға жайғасқан. Еліміздің астанасы Нұрсұлтан қаласында өткен снежный барсы ұжымына қарсы Сарыарқа алдымен 5-1 және екінші матчта қосымша уақыттағы 3-2 есебімен жеңген ойындарда маңызды 2 ұпайларды қоржынға салып, Қостанай облысындағы келесі сырт мұз айдындағы кездесулеріне аттанды. Бұл жолғы қарсылас Рудный қаласының намысын қорғап жүрген Горняк командасы болды. Қазақстан біріншілігінің 10-ші командасы ел чемпиондарына қарсы қос кездесуде лайықты қарсылық көрсетуге тырысқанымен, қарағандылық хоккейшілер өз мықтылығын бұл жолы да дәлелдей білді. Мұз қожайындарының алғашқы кездесудегі небәрі 31-ші секундта соғылған шайбасына қонақтар бірден 5 шайбамен жауап қайтарды. Дәл соққыларымен көзге түскендер Андрей Яковлев, Евгений Воронков, Михаил Рахманов пен Никита Анаховский. Айта кету керек, соңғы аталған ойыншы дубль автор атанып, командаластарының арасында чемпионатта шайба салудан ешкімге дес бермей келеді. Оның еншісінде 27 шайба бар. Кездесудің тек соңына қарай руднылықтар қарсылас қақпасына 2-ші шайбаны дарта білді. Қорытынды есеп 2-5. Богдан Белоконскийдің сейвін көріп жатырмыз біз. Никита Анаховский біз айтқанда 2-1 гол соқты. Және 3-ші кезеңде Михаил Рахманов 1-5. Екі команда арасындағы 2-ші күні болған кездесуде де жанкүйерлер 7 шайбаны тамашалауға мүмкіндік алды. Тек бұл жолы ойынның есебін қонақтар ашты. Ойында қарқынды түрде бастаған қарағандылықтар сапында латвиялық шабуылшы Данила Ларионов шайбаны өз еншісіне жазды. 2-ші кезең басында Горняк хоккейшілері күтпеген жерде жауап қайтарып, артық құрамда ойнаған қонақтарды Максим Кунишников жазалай білді. Дегенмен ойынның тағдыры осы кезең барысында шешілді. Сары қара жидедегі ойыншылар Богдан Белоконскийдің қақпасына 3-1 дәл соққы бағыттап, Саян Данияр, Константин Двуреченский және Сарыарқа сапында 400-ші кездесуін өткізген команда капитаны Эдгар Сиксна таблодағы көрсеткішті 1-4-ке дейін жеткізді. И на протяжении двух этих матчей сегодня Леша был очень активен, но это заброшенная шайба капитана команды Сиксна. Ақтық кезеңде қонақ команда Евгений Жарионов пен Мадияр Ибрайбековтің көмегімен қақпаға тағы 2 шайба дарытты. Кездесудің қорытынды нәтижесі 1-6. Ну, хорошие игры получились, я думаю. Менің ойымша ойынның есебі әрі болғанына қарамастан, қос ұжым бір-біріне лайықты қарсылық көрсете білді. Екі кездесуде алғашқы минуттардан соңына дейін талас тартысқа толы болды. Жанкүйерлерге үлкен алғыс айтқым келеді. Көрермендер көп жиналған аренада хоккей ойнаған ерекше әсер қалдырады. Сырт мұз айдындардағы 100%-лық көрсеткіштерден кейін Петрис Кудраның шәкірттері турнирлік кестеде 44 ойында 75 ұпай жинап, бірінші орында келеді. Енді қарағандылықтар Қазақстан тұрақты чемпионатында өз мұз айдынында 4 кездесу өткізеді. 25-ші және 26-ші ақпанда Алматы хоккей клубы қонаққа келсе, 28-ші ақпан мен 1-ші наурыз күндері Горняк Рудный командасымен біздің хоккейшілер кім мықтыны байқаспақ. Арман Қазбекұлы, Наталья Заяц, 5-ші арна. Қарағанды облысының полиция департаментінде волейболдан жарыс өтті. Дәстүрлі спорттық шара милиция генерал-майоры Владимир Шумиленканы еске алуға арналған. Облыстық полиция департаменті Динамо дене шынықтыру және спорт қоғамымен бірлесе отырып, ішкі істер органдарының ардагері милиция генерал-майоры Владимир Шумиленканың құрметіне волейболдан турнир ұйымдастырды. Владимир Петрович еліміз үшін ауыр кезеңде 1985 жылдан бастап 12 жыл бойы Қарағанды облысының ішкі істер басқармасын шебер басқарған. Ол кісінің азаматтардың конституциялық құқықтарын сақтауда сіңірген еңбегі лайықты бағаланды, деді полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары өз сөзінде. Жарысқа Владимир Шумиленканың ағасы да келді. Ағам туралы айтатын болсам, ол Қарағандыда қарапайым отбасыда туып өсті, үйде төртеу едік. Владимир біз үшін нағыз үлгі болған. Мектептен кейін қылмыстықпен күресу үшін ол өз өмірін милицияға арнады. Ағам өте тәрбиелі, мейірімді жан, өз жұмысының шебері еді, сондықтан барлық қызметкерлер ортасында сыйлы болды.
Жарысқа полиция қызметкерлерінен құралған барлығы 20 команда қатысты. Қорытынды бойынша полиция департаментінің жол патрульдік полиция батальоны үздік болып, бірінші орынды еленді. Жедел әрекет етудің арнайы жасағы екінші орын. Қарағанды сұрыптау станциясындағы полицияның желілік бөлімі үшінші орынды жеңген. Спорттық шара марапаттау рәсімімен өз мәресіне жетті. Ақнұр Мұзатаева, Наталья Заяц, 5-ші арна. Құрметті көрермен, сәрсенбедегі салмақты деген жаңалықтардың реті мінекей осындай болды. Зейін қойып, тыңдағандарыңызға рахмет. Қашандағыдай шарайнадан шынайы ақпар күтіңіздер.